Және кешігіп келген бізде жұбымыз бар, Ізбасар және Әсел. Жай ғана кешікпеді, өйткені мәселе бар арада. Өте күрделі мәселе, сондықтан Ізбасар мен Әселді ортаға шақырсақ. Қош келдіңіздер, жайғасыңыздар. Қорып кетті ғой деген қанияр. Ассалаумалейкум, қалайыңыз қалай? Өздеріңіз қалайсыздар, я Әсел. Сізді бояусыз көрген бір түрлі екен, өте нәзік болып тұрсыз. Кешіп қалды деген қанып? Я, стористардан көрдік, бірақ кішкене аң-таң болып қалдық. Ұрсып қалдыңыздар ма, тағы да не болып қалды деп? Жоқ, ұрсыған жоқпыз, бәрі жақсы. Айбықым байлықтарыңызға. Я, кешеден бері біз больницада болдық. Кішкене ауырын қырап жүрген болатын. Қазде сол, кешіккен себебімізде сол, Диана ханым. Ауруханада болдық. Мен бұған айтам да, Диана ханым, андай нелер жей бермеш, кейде анау тамақ көп барамыз ғой ханым, фастфуд дейтін нәрсе, одан жа анау ашты заттар. Иә, соны ашты емес, ашылған көп, мысалы майлы заттар соны көп жейді, сонымен отырады, ой, ама орда, аняға ма орда, мен сорпа ішейікші, барған жерде сорпа кішкене, сорпа кішкене сәл не ол? Кішкене қан көбейтеді деген сияқты. Мен өзім кішкене сорпа құмар. Одан әселге қосылып, мен де сондай нәрселерді көп жеп кеттім одан кейін, шыны керек. Ілесіптеңізші? Иә, соны. Асқазан ба, не мәселе, Әсел? Жоқ, асқазан емес. Кеше негізі нормально болған бәрі. Нормально кетіп, біз нормально тамақтанып болып жүрген болатынбыз өздерімен. Сол жерде кішкене негізінен де оны жасырудың да қажеті жоқ шығар. Почкам ауырып жүрген болатын Диана ханым көптен бері. Көптен бері болғанда уже бір жылдан асты. Сол кеше осы алдында бір ай бұрын тоже лечение алған болатын. Кәдімгідей системалар қабылдап, сол кезде тоже приступ болған менде. Оны бірақ ешкімге айтпай білдіртпеген болатын. Енді қыздар барлық сұраған кезде просто простуда деп айтқан болатын. Негізінде сол бұрыннан жаңағы почкам ауырып жүрген болатын. И кеше Ізбасар өз көзімен көрді. Бір ұрысып алдым шыны керек Диана ханым кеше, өйткені бас бос бойдақ кезден жүреді ғой, капрон киеді, жаңағы жас болғаннан ары жүреді, мына жерде мен айтамын, ей суық тиген, суық әбден почка деген оңай емес. Қазір енді байқасаңыздар, осы біраз не болды, вообще қалың киінеді шыны керек, қалың киінеді, ешқандай не болса да пальтосын киіп сөйтіп үйретіп қойды. Мен өзі де білді енді, сен өзі де кішкене кейде анау бас бос бойдақ қыздар енді жүрген кезде бүйтіп ойлайды, мыналар уже кейін суық тиеді ғой бұларға деген сияқты күліп қарап сөйтіп ойнап жүретінбіз. Мен айтамын, олай емес, оны кейіннен бұрын енді әжесі айтқан ғой көбіне, қалың киініп жүр, суық тигізе ма деген сияқты нәрсе, кейін болашақ ана асың деген сияқты нелерді көп айтады, соны өзі кейін есін алып сөйтіп жүреді. Мен айтамын, сен шынында қыз баласысың ғой былай айтқан кезде көп нетпе деп. Содан кішкене сөйтіп лечение алып сөйтіп бүгін енді эфирге ерте келе алмадық, бағана бері сол нелерді, больницаларды жүріп қалдық кішкене. Әсел, енді нақты дәрігерлердің айтуынша не істеу керек, қандай ем қабылдау керек, әлде біз сізді эфирден босатайық па, мөлдірді босатқан сияқты? Иә, негізі біраз ем қажет болып жатыр ол жерге. Негізі осыдан бір ай бұрын барған кезде маған айтқан болатын ол нәрсені, бірақ енді мен лечение алдым да толықтай алған жоқпын. Негізі бір айға лечение жасап берген кәдімгідей, бірақ мен оны 10 күндей ме алдым, одан кейін аяқталмай қалды. Ойлағанмын ғой, енді біз қазақпыз ғой, бәріміз болды 10 күннен кейін нормальный система алдым, жазылып кетсем деп ойлаймыз ғой, сәл ауырмай қалсақ. Содан оказывается наоборот ол асқына берген. Қазір де енді негізі барлығымызға денсаулық бірінші орында дейміз ғой, бірақ енді уақытылы күтпегеннен кейін қазір шығып жатыр да оның бәрі. Бұрын шынымен кішкентай кезімізде енді білмейміз ғой, жүре береміз, суықтап қаламыз. Қазірдің өзінде де жоқ, ауырмайды, нормально нормально деп ана шараңды бітіріп алайын, мына шараңды бітіріп алайын дейсің да денсаулығың қалып қояды да. Сөйтіп мен жүре бердім Диана ханым. Негізі оның алдында айтқан болатын, бірақ сенгім келмеді ол нәрсеге, жоқ деп. И кеше барғанда тоже айтады да.
бірақ оны қазір бұл жерде айтуға дайын емес сияқты мен әлі. И жасар да білмейді негізі. Сіз енді бүгін барған кезде қайта-қайта сұрап отырсыз қой. Врачпен де кірген кезде қайта-қайта қасыма кіреді да. А мен оны естіп қойғам ол сөздердің бәрін. Бірақ жасарға айтуға дайын болған жоқпын. Бұл жерде еще көп айтады ғой. Өзіңді қалай қиясың дейді да. Негіз бұрыннан бері андай бір қайтсам екен. Ауру деп айтам, или жоқ, ауру деп айтуға келмейді, бірақ бір күдік бар да, ол нәрсе. Денсаулыққа өте зиян нәрсе да ол. Тем более қыздарға өте қатты қауіпті заттар. Сізге айтқаным бүгін ондай нәрсе емес, сізге жеңіл түрін айтқан болатын негізінде. Суқтап қалдым, сол емделу керек деген. А бірақ врач басқа нәрсе айтты ма? Ол бірінші рет емес, уже екінші рет естіп отырмын ол нәрсенің бәрін. Жоқ, нені есті? Мен енді Простяна ханым, гинекология дейміз ғой, мысалы енді ол кейін енді ана болады, мысалы мен айттым ғой, емделіп кішкене бәріміз не деген болашаққа енді шынайы қадам кетіп баратымыз деп бірге барып көмектесіп жүретін. Сен енді рахмет кешел берін қасымда табылып атыс қой, жалғыз қалдырма отырсып атыс. Бірақ білмеймін, ол жерде сіздің де даже көмегіңіз тимейді. Нақты не айтып жатыр дәрігерлер, Әсел? Жылама айтсай. Диана ханым, ол өте ауыр затты маған. Бүкіл халықтың алдында айту да өте ауыр да маған. Үйімдегілерді ешкім білмейді. Просто врачтардың айтуы бойынша ана бола алмайсың деп жатыр. Нақты ма әлде ол қалай, ол сондай қауіп бар ма, емделу керек пе? Сен маған басқаша айттың ғой, тек суық деген соны емдеу керек деген сияқты айтып едің ғой, не? Алдында өзіңіз осы жерде маған ұсыныс жасады ғой. Сол кезде көріңіздер, эмоция бере алмадым, потому что мен күткен жоқпын. Збасар сюрприз ретінде жасады оны маған. Бірақ соның өзінде өзім білмеймін, айталған жоқпын. Осы уақытқа дейін қанша тырысымыз басарға айтуға, оны маған екінші рет айтты врачтар. Біреуіне сенбегендіктен екіншісіне барған болатын, бірақ қалай айтарын білмей жүрдім. Оны сіз бұрыннан білетінсіз бе, әлде жақын арада ғана білдіңіз? Жоқ, осыдан бір-екі ай бұрын тоже барған болатын, сол кезде маған айтты. Сондай, дәл соны айтты. Кеше, бүгін де дәл соны айтып отыр да. Әсіпің бармай қойғыш, бармай қойғыш деген сияқты эфирге ішінеге шаш деген де жасыған жоқ, ай, кіріп келдік те, анақан, оның ішінеге керек. Бір аланан сынағы шар, мен кеше сторис сағым көп сағанда жоқ, мен анақан ішінеге керек. Ем болар, енді жазысын суық деген, көбінесен суық деді ол, особо ондай не, бірақ ондай нәрсемен көп разбираться дей бермеймін ғой, анақан ішінеге керек. Қазір енді сіз естіп отырсыз мысалы, бірақ сіз де всегда айтасыз қой маған, бізде бірінші ұл болған қалайын деп. Әсел, мүмкін бұл енді медицина ғой, нақты диагнозды әлі естімей отырғаннан кейін кішкене ажырату қиын болып жатыр да, ол қай жағынан, ол нақты бала туу қаупі ме, көтер алмау қаупі ме, ол қандай дүние? Және ол жерде тек қана гинекология мәселесі ме? Егер суықтап қалған болсаңыз, ол жатырға суық тиіп қалған болса, ол міндетті түрде емделеді, оның ешқандай қауіпі жоқ.
ол кез келген қызда, енді қазір аттарын атамай қояйын, суық тиеді, ол аяқтан өткен сіз барлығы мына жаққа қадалады, ол барлығында болады. Әсіресе жас қыздарда, қазір біздің жасымызда қыздар кезінде денсаулыққа дұрыс қарамаған, капронмен жүрген, аяқ киімді дұрыс таңдамаған. Және Диана ханым диагноз берген болатын. Енді нақты емес, бірақтан диагноздың өзінде уже интернеттен қараған болатын өзімде. Ол жерде бәрі жазылып тұр да. Оны емделу үшін өте уақыт, көп уақыт керек болады. И то ол 100% ем алып көтетін нәрсе емес та. Ал бұрындары сізде соған байланысты проблемалар болды ма ол жерде? Жоқ, бұрындары мен жаңа емделген болатын, лечение алған постоянно суық болады ғой, қыстың күні постоянно лечение аламын мен. Көп енді простуда деп айтамын да, бірақ мен всегда почкаға болсын, басқа жақтар болсын, всегда лечение алып жүрдім осы бір соңғы 2 жылда. Системалар аламын, дәрілер қабылдаймын, осы недавно тоже алған болатын. Енді шынымен үміттеніп келе жатырмын осы уақытқа дейін, может жақсы болып кетеді деп. Бірақ енді ізбасар кешен ұсыныс жасап отыр, жақындап бара жатқан сайын менде енді қорқыныш па? Қорқыныш. Қалай айтамын деп жүрмін, бірақ енді айтып жатырмын қазір енді. Білмеймісіз, бірақ қалай қабылдай сол нәрсені, бірақ мен не шешім болмасын, Диана ханым дайынмын. Ізбасарын білемін, иә, ол ешкімге ұнамайды, ешқандай ер азаматқа ондай қыз керек емес, оны білемін. Бірақ Әсел, кез келген денсаулық мәселесінде мен өзім өте жақсы білемін, өйткені менде бір жерім ауырып қалса, мен бірден емханаға, дәрігерге қаралатын адаммын. Еш уақытта бір адамның қойған диагнозын нақты әрі соңғы дүние деп қарастыруға болмайды. Ол жерде салыстырмалы түрде басқа мамандардан кеңес алу керек, басқа мамандарға қаралу керек, емхананы ауыстыру керек. Өйткені ол сіздің денсаулық, ол сіздің болашағыңыз ғой. Қазір бітті барлығына тоқтау қойып, стоп қойып, жоқ, бұл менің мәңгілікке маған бұйырған осындай диагноз деп, жоқ, олай емес. Енді ізбасардың өзі айтып жатыр ғой, мүмкін бұл сынақта шығар деп. Мен не дерімді білмей қалмышын, Диана ханым. Бір Алланың несінде шығар, бәрі бірау бірден енді өткен бері айтамай жүрген енді. Мүмкін бәсе что-то сұрайын, бүйтемін де, бәрі жақсы ма? Иә, бәрі жақсы, жақсы дегенде даже қабылдайтын дәрілерінде маған көрсетпеген шыны керек. Деп кәдімгі салфонға тығып салып сөйтіп жүретін. Шыны керек. Мен оны аңғармаған да. Бір айтарым, ол қатты уайымдап ішіне нетпейміз. Құдай сақтасын, Диана ханым, шыны керек. Мен бір Аллаға сенейін, бір Аллаға сенейін, өйткені өзім ниетім түзелген адам, Диана ханым, шыны керек. Ниетім түзелген адам. Тағы да барып жөндеп қаралайық, енді оның ауырын жасырған өледі дейді оқырсың, жаман сөз нетпей қойық. Бұл нәрсе өзімде сенгім келмейді негізінде, бірақ енді кеше енді екінші рет қайтадан сол бір диагноз қойылып жатқаннан кейін, Диана ханым, білмеймін, сол үшін де қазір айтып отырмын барлығын. Енді осы уақытқа дейін ізбасар, мен сізбен қанша, мысалы қанша ұрыстарымыз болып отыр, негізі өзім арамыз қара қатынас тоқтасыншы деп қанша сылтау да таптым. Просто мен ол жерде сіздің андай қиналғаныңыз қалаған жоқпын. Өзім иә қиналып жүрдім, бірақ барынша ара қатынас тоқтау үшін де шынымен алдындағының бәрі тоқтау үшін барын істеген болатын. Әсел, бұны сізден басқа біреу білетін бе еді? Өйткені бұл нәрсе қалай сіздің ішіңізге сиді? Біреуге бөлісіп, жақындарыңыз, жеңгелеріңіз? Жоқ, бір жақын өзіме адам бар, сол білет. Өзіме жасты жеңіс түрінкім. Соған айтқан болатын, ол сол ғана білет. Қазір өзі 2 баланың анасы ғой. Всегда айтып, емдел, не істеме, уайымдама, бәрі жақсы болады деп айтып жүрген болатын. Тоже сол ғой, всегда мен қалдырып қоямын да, жарайды, ақыр сондай екен ғой, жарайды, не істей аламын мен деген сияқты. Сосын ол наоборот мені, давай емделші, не істеме деп, бәрін істейік емделу үшін деп. Игілік,
Негізінде әселге айтқым келеді, олай қатты көңілің алма. Себебі пример ретінде ала кетсек, негізінде осыдан 5-6 жыл бұрын менің анама опухоль мозга деген диагноз қойған болатын. Оны екі рет барып тексердік, екі ретінде де ол сондай деді. Және ол енді жазылмас дерт қой негізінде, біз барлығымыз жыладық, ондай нәрселер көп болды. Бірақ 1-2 айдан кейін барып тексергенде ештеңе мүлдем жоқ деді. Да? Сондықтан қазіргі медицинаға да қатты сене беруге болмайды. Әсел, барлығы өздеріңнің қолыңда. Негізі осы жерде живой пример болды ғой, осы жердегі бір қатысушы да тоже самое. Я Нұржамал. Я. Ол қазіргі таңда енді жүкті, я. Қателес білсем, даже туып алды ма? Жоқ, енді бұйырса болсын. Я, жүкті ғой. Вот сондай жағдайлар өмірде өте көп болып жатыр. Негізі Әсел олай қатты көңіліңді түсірмес. Басарағаға да қарап мен кішкен жүрегім ауырып кетті, да. Қатты бүйтіп мұңайып кетті, да. Соған мен қарап қазір жылағым кеп кетті. Негізі бұндай жағдай менің туыстарымның да басынан өтті. Оны ешқандай да, бірақ дәрігерге қаралмай, неше түрлі жаққа барып қаралып, дәрілерін жөндеп алсаң барлығы дұрыс болады. Жоқ, енді одан асау қатты қорқан жоқ, бірақ мен анау бірінші жаман ой келеді, просто ана бір жаман бір дерт бар ғой, радан келетін аты де, анау вот сондай нәрсе бірден ойыма келеді да, қатты ол кішкене бір содан бір қатты неге келіп қалған, құрсын ондайдан құдай сақтасын, бірақ барлық не болатын болса, мен Диана ханым ол барып аспай бір емін тауып құдай сақтасын, ниетімізге берсе, ниетім Алла тағала ниетке береді ғой деймін да. Иә, және Ізбасар мырза, сіз Әселді қалдырмауға тиіс және міндетті сияқтысыз менің көзқарасымда. Жобадағы жағдай барлығы. Иә, дұрыс айтасыз Диана ханым, өте күшті айттыңыз. Жалпы ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Енді ауру сырқат ұяты жоқ қой Диана ханым? Енді басында жаңағы почка деді, сосын жаңа гинекологиямен что-то түсінбей қалдым да, оның екеуіне не қатысы бар деген сияқты. Бірақ та енді шынымен Әсел, мен саған шынымды айтайын, бұл жерде мысалы да ағайындар да айтып жатыр ғой, интернетке қатты сенудің қажеті жоқ. Әуелі Аллаға сенсең, өзіңнің махаббатың қасыңда, Алла қаласа бәрі жақсы болады. Просто бұл жерде андай ғой Диана ханым, иә, шлак токсиндарға жиналып қалған организм, жаңағы ішетініміз, жаңағы энергетик, жаңағы сіздер айтқандай аяқты, в основном суықтың бәрі табаннан өтеді. Жігіттерде қуықтан табаннан өтеді. Егер де біз өзіміздің денсаулығымызды қарайтын болсақ, Аллаға сенетін болсақ, шынымен емделмейтін нәрсе жоқ Диана ханым, шынымен. Даже если Қазақстанда болмаса да шетелдерде бар, мысалы Ташкентте өте керемет жасалады деп ойлаймын. Және де Диана ханым, дұрыс айттыңыз, өте біз сізді қолдаймыз, шын. Ізбасар, сізде шынымен ешқандай басқа бір сылтау-мылтау болмайды. Сіз басын бастадыңыз ба, соңына дейін бірге барып жақсы болады. Өйткені Диана ханым, шынымды айтайын, менің де бір таныстарым да болды да, ашығын айтқан кезде олар отбасы құрған кезде бір 7 жыл аралығында мүлдем бала көтере алмады. Экоға да жүгінді, пәленбай миллиондар берді, эко қабылдамады, жаңағы эрозия бір бәле деген ауру болды, шейки ма да, айтпай қойын, аха, соның бәрі болды, бірақ та шынымен олар соңына дейін барды да, бір мүмкін балалар үйінен тәрбиелеп аламыз, мүмкін бір ағайын туысқанның баласын аламыз ба деп, сосын соңында ата-анасы шақыра бастады. Ей балам, енді жалғыз ұлысың ғой үйдің, давай бізге керек дегеннен кейін, бұл соңында ата-анасына да тыңдамай, махаббаты берік болғандықтан соңына дейін барып, жаңағыдай емделіп, өзі де емделіп, қазір 2 ұл туып берді, Аллаға шүкір. Бізде жарнама, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қосылайық жобасы ортада Ізбасар мырза және Әсел жұбы. Жарнамаға дейін Әсел көптен бері өзі бөліспей жүрген шындығын айтты. Бізге Ізбасар мырзаның өзіне түрлі денсаулықтағы мәселелерге байланысты бала көтеру қаупі бар, яғни үлкен күдік бар, емделу керек деген сияқты нақты диагноздар айтылған екен дәрігерлердің тарапынан осыдан 2 ай бұрын, бірақ Әсел оны ешкімге айтпады, тіс жармады. Және негізінде қазіргі экологияның өзін алатын болсақ, мен ойлаймын, экология бар. Біздің күнделікті тамақтанатын асымызда ешқандай да табиғи құнды заттар жоқ. Оның барлығы қазір химия, біз ойлаған нәр, ол жерде құндылықтар жоқ. Сондықтан қазір ол өте бір кең етек жайып кеткен мәселе, ол тек қана Әселде емес, көп қыз-келіншектерде кездеседі. Сондықтан бұл жерде қатты еңлік дұрыс айтады. Мойын сынып, жоқ мен аурумын, мен енді бала көтер алмаймын деп, өзіңіздің психологияңызға ондай дүниелерді құймағаныңыз жөн болар әу бастан. Алмат?
Диана ханым айтып жатамыз ғой негізі. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде деп. Сол себепті негізі кейбір кездер болады барлығымызда да. Мән бермей кішкене бір суық тиді ау, басым ауырып тұр, ештеңе етпес, кетеді ғой деп жүре береміз. Дәрігерге де қаралмаймыз, не дәрі де ішпейміз. Негізінде барынша өзімізге қарайлап жүргеніміз дұрыс деп ойлаймын. Және де жаман айтпай жақсы жоқ дейміз. Барынша бірақ жақсы нәрсені ойлайық, жақсыға жорайық, кез келген нәрсені. Басымызға кішкене бір қиыншылық түсіп қалса, тек жамандыққа ойлап, енді жаман ойлар мазалап кетеді ғой адам болғасын. Бірақ барынша жақсылыққа жорайық. Бұл нәрсенің де бір емі табылады деп ойлаймын. Сондықтан шешімі бар нәрсе, қатты бір уайымға салынбаңыздар. Иә, Зина ханым, мен де айтып өтсем болады ма? Ел ағасына данный момент риза болып отырмын. Алланың қалауымен барлығын Аллаға шектеп отырсыз ғой. Бізде де отбасыда сондай нәрсе болғанда, мен әкем мен анамды 5 жылдан кейін дүниеге келгенімде менде ол кісілерде сенім болды да Аллаға деген. Сол себептен өздеріңізді өздеріңіз олайына қинамай, Аллаға сеніңіздер, бәрі сіздерде жақсы болады деген ойдамын. Менің ойыма көбінесе андай не түсіп кетіп жатыр да, енді бұндай жайттарды естігім көбінесе, енді бір 10 жыл, 12 жыл жаңағы бала көтермей сондай бір таныстарым болған Диана ханым. Сондай бір ана өздері бір тәтті бір өмірге келеді, екеуі бақытты да, бірақ Алла тағала бір неден қысып қояды ғой ондай не кездерде. Вот солардың сөйлесіп, солармен араласқан кезде мен көп нәрсені былай қарайтын да, кішкене сәл ішім ауыратын да, осындай берсе екен деп көбіне айтатын олар. Бірақ кейбіреулер енді көздері жетпеген деген жағы, эко дейтін нәрсе бар, сондайлар жасап кішкене бақытты болып жатады. Оның өзіне бір қаншама ақшалар, қаражаттар жаратып, кейде оның өзіне де бір сәтсіз болып қалған кездер болған, барып көңіл айтқан кездеріміз де болған, шыны керекші. Бірақ өте қиын жағдай, шыны керек, ешкімнің басына салмасын деп айтамын. Ең осындай кезде көбінесе түсінеді екенсің да, ғашықтық, ғашықтық, махаббат, махаббат. Бірақ осы махаббатты нығайтатын екі жастың как үйленген кезде, бұл нәресте бала екен ғой негізінде, шыны керек, Диана ханым. Әрине. Негізі бір жағынан соны бір өзім қорытып ойланып кеттім. Тоғыз басар, сіз айтып жатырсыз ғой, басқа түскенде біледі екенсің деп. Құдай сақтасын, енді сіздердің бастарыңызға әлі түскен жоқ, әлі үйленген жоқсыздар. Ертең отбасылы болғаннан кейін мүмкін, кім біледі, сол үйленгеннен кейін мүмкін бір айдан кейін бала көтеріп қалар дегендей ғой. Негізінде Әсел, саған айтқым келеді жаным, сол жылама, барлығы жақсы болады. Бастысы екеуіңіздің махаббаттарыңыз ғой. Енді қазір енді сіздің ата анаңыздың бәрі енді осы эфирді көріп отқан шығар, ата анаңыз қандай жақсы адам екенін бәріміз білеміз, естіп жатырмыз, достарыңыздан болсын. Басты енді Әселді ешқашан жалғыз қалдырмаңыз, жанында болыңыз. Осындай кезде, осындай сәтте сіздің поддержкаңыз қатты керек болады негізінде. Әселді бәрін дұрыс қой, бірінші Алла ғой шешетін, Алла қалдырып жатсыз да қазір. Бірақ енді өзіңіз не дейсіз, өзіңіздің шынымен ішіңіздегі нәрсе айтыңызшы қазір. Жаңағының өзінде неге айтпадым деп уже өзгеріп жатыр да әңгімеңіз. Қазір просто өзіңіз шынымен не айтқыңыз келеді? Жоқ, не айтпадым дегенде дұрыс қой, мен де кішкене сәл ашуға келемін ғой. Енді оны қатты айтып нетіп жатқан жоқ, бұл оны жасыратын ештеңе жоқ қой. Былай айтқаныңыздай, о бастан ерте бір ауыз айтпадым ба маған деген сияқты. Сіз жалпы дайынсыз ба негізі осылай қабылдауға, күресуге? Сен бірден оны өзіңе қатты алма, мен айтайын. Ол бір алланың сәтімен деп айтамын, Диана ханым. Бірақ мен үйдегілермен, мамалармен бір ақылдасып сөйлесіп көрейін, Диана ханым. Жоқ, ол жоқ, ешқандай жаман неде емес. Мен де бір ақылдасып бір ауыз нетейін, сұрайын, ол ондай не жағдай, қандай жағдайлар болады ма ол нәрсені бірден қазір. Бірақ мәселе андай жаман деп айтпай, мен сенің қасыңда боламын, үйдегілермен сөйлесіп бір ауыз. Одан кейін егер бір жағдай болса, менің ата анам қарсы, Әсел бізде бәрі бітті деп айту үшін бе? Мен ондай, мен ата анам ондай тас жүрек емес шығар, Диана ханым. Просто бір ауыз енді қазір келіп айтып отқаның, мен өзім потеряп отырмын, Диана ханым. Мен бұндайды білмеймін ғой, Диана ханым, шыны керек. Болмаса Диана ханым, полный обследование өтіп кәдімгідей осының анық қанығына жетейік. Мен де ойым сол негізінде, бірден батпас айтпайды деп отырмын да. Бірақ енді сен жаман ойда нетпей ақ қой, мен мүмкін шыны керек, Диана ханым, потеря болып қалдым, не сөйлерімді білмей қалдым да, аузым тұтылып қалып өзіме өзім. Үйдегілермен ақылдасып көрейік, сөйлесейік. Айта кетейікші, Диана ханым, енді бұл жерде а деп шок болып жатырмыз ғой. Негізінде әрбір ер азаматтың ол арманы ол ұрпақ қалдыру бұл өмірді, дұрыс па? Сондықтан бұл жерде бір қатты көңіл алатын нәрсе емес. Сіздер Әсел әлі бір анық бір точкасына жеткен жоқсыздар ғой. Екі рет бардыңдар, и то бір нақты сендерге жауап болған жоқ. Қазір мына еліктің өзі айтып отқан примері, бір екі рет бардық, үш рет бардық, одан кейін екі айдан кейін басқаша болып шықты деп. Сондықтан бір
басқа адамға барсаңдаршы, ана бір жерге айналып жүре берме. Болмаса басқа қалаға барыңдар, тек Алматының ішінде емес, басқа қалаға барыңдар. Астанаға ма, басқа қалаға барып, тағы да бір тексеріп көріңдер. Бұл жерде андай, махаббат қайда қалды деген сөздерді мына жерде уже тығып бастап отыр ғой, жаңа бір сөздерден кейін. Дұрыс, ол ата-анамен сөйлесу керек бұл мәселеде. Жоқ, бұл жерде Әселге жаңағы мәселенің өзі емес, Ізбасар мырзаның қабылдауы, мен ата-анаммен сөйлесем деген кішкене ауыр тиіп кеткен сияқты. Бірақ Диана ханым, негізі бар ғой енді, бұл ситуацияда мен Ізбасарды толығымен түсініп отырмын. Өйткені қараңыздаршы енді, екеуі бірге жүреді, күнделікті күнде бірге еді, және менің ойымша ер азамат бұл дайын болып келу керек еді. Егер де Әсел оған жеке айтса, Ізбасар осындай жағдай болып жатыр деген кезде, ал қазір біз, например, иә, біз біреулеріміз жақын, біреулеріміз алыс, біреулермен араласамыз, жоқ, Ізбасар как будто бізбен бірге біліп отыр да халықтың алдында. И оған кез келген ер азамат, кез келген жақсы көріп жүрген адам ретінде ондай информацияны барлығымен бірге есту, тем более мынандай информация өте қиын болады. Және мына жерде тоже ата-анамен жаңағы ақылдасам деген кезде ойбай деп шу өте түсті да. Диана ханым, қайсы біреуіміз ата-анамен ақылдаспаймыз? Осындай сұрақ кезде бәрібір де әрқайсымыз сөйлесеміз, и это нормально. Және де Әселе енді действительно, мен ойлаймын, да, Диана ханым, мен де қаншама енді достарымызда да болып жатқан ситуацияларды көреміз ғой, Алла тағала берем десе береді. Және Ізбасар, саған тоже қатты бір түнелме, өйткені қарашы, Әсел ең қатты қазір қиын болып тұрған Әселге да, өйткені сенде ұлың бар, сенде ұрпағыңды жалғастыратын адам бар, сенің действительно бар да ондай адам, немере бар ата-анаңда дегенде. Ал Әсел әлі ана бақытын көрмеген, ал қыз баласы үшін, барлығымыз үшін ең бірінші бақыт ол ана болу. Сондықтан жай ғана қасында табыла біл, барлығы жақсы болады деген ниеттемін. Өйткені медицина қатты дамыған, және Диана ханым, интернет деген нәрсеге мүлдем сенбеңіздер. Түшкіріп қалсаң болды, өлесің деген шығады ғой негізі интернетте. Поэтому Әселе, мықты бол, біз сенбейміз. Диана ханым, бұл жерде қыздар Әселді қыз ретінде түсіну керек деп ойлаймын да, қандай қиын болып жатқаны. Бұл жерде Ізбасардың бір-екі сөзі нәрде, хоть эмоцияға берсе, сәл-сәл бір жақсылап бір сөз айтып жіберсе, бұл басқаша бір не болатын еді да, эмоция қабылдауы. Енді ең жаманы бұл жерде самовнушение ғой. Самовнушение. Самовнушение. Енді жақсылыққа қарай жорсаңдар жақсы болады. Мен жақсы мен адам андай да, көбінесе бірден жаман ойлап кетеміз ғой. Мен асыл ойым ондай нәрсе келген жоқ шыны керек. Көбінесе мен қандай жағдайларды көрдім шыны керек. Бай қуатты адамдар, өзімнің таныстарым шыны керек, көбінесе жағдай бар мысалы, қаяқ емделмеді, Турцияға барып жатыр, шетелдерге барып кеп жатыр да мысалы. Мен сол ойыма кетіп кетті қазір, бірден ойыма келді, бір үстіме бір мұздай суық құйылғандай болып қалды да, и мен бірден ата-анаммен ақылдасып көрейін деген ой сол кезде өзіме қабылдап тұрған ойым шыны керек. Иә, айта кетсем бола ма Ізбасарға? Енді Ізбасар былай ғой, сен айтып отырсың да, иә, оны бір нәрсе қыламыз, емдейміз не деген сияқты, бірақ жаңа ата-анаммен ақылдасам дегенің Әселге ауыр тиді. Себебі Әсел саған мынандай сұрақпен қойды да оны, егер солай болса, ал вдруг деген сияқты, мысалы бала болмай қалу мүмкін вообще мүлдем, солай қабылдайсың ба деген сұрақпен қойды да. Ал сен оны білмеймін, оны солай сені қабылдайын ба қабылдамайын ба, оны ата-анаммен ақылдасып көрейін дегенде Әсел солайынан қабылдап сөйтіп естіп қалды. Жоқ, енді былайынан Бекзат, оңай нәрсе емес қой негізі бұл нәрсе, дұрыс па? Менің ойымша бұл ата-анамен ақылдасу деген просто қазіргі таңда әшейін айта салу болып тұр да. Ізбасар ағаның ойы қазір жеке бір ойлану керек болып тұр да, бұл кісіге ше ешкім жоқ жерде бір толығымен шешім қабылдап сосын бірақ айтам деген ниетпен айтып отыр деп ойлаймын. А так осыған дейін де былай аса бір айтып ата-анамен ақылдасып жүрген адам емессің ғой, сен уже өзіңіз де ата-ана болатындай жастасыз, 35-тесіз, просто сізге оңаша мына миымен ойлану керек болып тұр деп ойлаймын. Ата-анамен ақылдасқан өте дұрыс әрине, бірақ енді кішкене берген алаң бұл сынақ деп білу керек. Және де Ізбасар енді бұл жерде нақты барлығымыздың да болашақта ұрпақ сүйгіміз келеді, ұрпағымыз болғанын қалаймыз ғой жалпы. Ізбасар негізінде бұл түйіннің шешімін табатын кісі де бұл жерде. Барынша қасында қолдау білдіріп Әселдің жанынан табылу керексіз деп ойлаймын. Соңына дейін бірге болғандарыңыз дұрыс бұндай нәрседе. Иә, әрине, өйткені бірінші кезекте қолдауды Әсел бәрібір де Ізбасардың өзінен күтеді, өз жақындарынан емес, туыстарынан емес. Және есіме бір эксперимент түсіп кеткен еді, Америка Құрама Штаттарында қателеспесем бір топ адамдарды, сау адамдарды жинайды, және дәрігерлер оларға диагноз шығарады: сіздерде онкология, сіздерде емделмейтін ауру. Одан кейін адамдар сол ақпаратпен өмір сүре келе шынымен де барлық денсаулықтағы көрсеткіштері төмендей бастаған. Одан кейін дәл сол топ адамға кәдімгі қарапайым аскорбин қышқылын берген, міне бұл сіздердің ауру
ауруларыңызды сөзсіз емдейтін дәрі деген кезде, ана аскорбин қышқылын, жайғана витаминді қабылдаған адамдар расымен де қайтадан сауға бастады. Бұл жерде барлығы біздің басымызда әсер. Сондықтан ол бірінші кезекте сіз өзіңіздің жан тыныштығыңызды реттеп, ары қарай күресем деп, емделем деп, жақсы жаққа қарай бағыттау керексіз ойыңызды. Ал ізбасар ары қарай ата-анасымен ақылдасама, өзімен ақылдасама, бір нақты шешімін айта жатар. Бірақ енді Әсел, егер әңгіменің ашығы, я, ол ізбасар болсын. Болашақ жарыңыз құдай сақтасын, ізбасар мырза болмай қалсын. Бірінші кезекте ол тек қана сізге керек дүние ғой, өзіңізді емдеу, барлығын қалпына келтіру, ана болу. Енді білмейміз ғой, ізбасар мырза соңына дейін баралама, баралмайма, дайын ба, дайын емес пе. Бірақ ол нәрсе сізді құлатпау керек те, бірінші кезекте сіз өзіңізді және өз денсаулығыңызды ойлау керексіз. Менде ұнандай ой болып тұрған ғой, Диана ханым, мен бірден қазір тас түскенде кәдімгі суығандай болды, бірақ біз шығып, барып толық анық-қанығын біліп, анализдер тапсырып, мен өз көзіммен көрмін ғой, Диана ханым, өйткені мен көп араласа бермеймін де, өз барады, өзім мен осындай болды, осындай болды. Алған дәрілерінде мен көрмедім ішінен, Диана ханым, ішінен қандай не бір бәсе, бір сәл кішкене өзі бір қашақтап сөйтіп жүрген ол не болды да, мен бір асылы қатты күдік ұстаған жоқ едім ішіне керек. Бірақ өзі көп айтады құдайға, біз енді біз неп жүрген енді бізде қандай бала болған қалайсың бірінші деген сияқты, енді өзіміз әңгімелер болады көбінесе, мен соған бір еріп кететінім да, жүрегім жүріп, қыз болған қалайсың, ұл болған қалайсың ба дегенді осы көп айтатын, ал бір кездерші именді алла бергенін ғой деп деген сияқты мен жұбатып қойдым. Сол кезде өз бір енді ішіндегісі өз бір сонымен бір мотивация алып жүрді ма деген ой болды да менде шыны керек енді. Бірақ Диана ханым, бәрін шешейік, Диана ханым, үйдегімен сөйлесейін, Әселмен де жаңағы нені бәрін ақылдасып, бірақ өз көзіммен кәдімгідей сондай бір нелеріне көз жеткізгім келіп тұр, Диана ханым, шыны керек. Бірақ осындай бір жасқа келіп, бір осындай бір басыңа бір жаман нәрсе түсіп қалған қиын екен, Диана ханым, шыны керек. Иә, бұл да бір сынақ қой, ол көтере білетін пендесіне ғана беріледі. Сондықтан Әсел, мойымаңыз, ізбасар сізбен, біз сізбен біргеміз. Бұйырса қайтадан барлығын тексерістен өткізу керек. Кім біледі, мүмкін келесі тексерісте ол нәрсе мүлдем жоқ болып шығатын да шығар. Оның емі бар міндетті түрде. Ол бастысы бедеулік деген диагноз емес қой, ең маңыздысы. Иә, Санат. Иә, ассалаумағалейкум, ізбасар, қош келдіңіздер. Мен Әселге айтайын дегенім, просто қазір ерте мұнаюдың бұл жерде қажеті жоқ негізі. Сен просто айтып отырсың да, бірақ врачқа барып қараласың ғой негізі, біраз жерге бару керек бұл үшін негізі. Просто барлық нәрсе өзіміздің басымызда, Аллахтың қалауымен. Просто нағыз емші біздің Аллах тағала барлық нәрсені өзгертетін де, біраз жерге апаратын да. Сол себепті ешқашан мұнаюдың бұл жерде қажеті жоқ. Ізбасарға маған айтып жатсың ғой, мысалы отырсаң, достарымда болып жатыр, 10 жыл Турцияға апарды, біраз жерге барды. Жоқ, ол әр адамның тағдыры әртүрлі негізі. Бұл өздеріңіздің қолдарыңызда. Айбат, Диана ханым, айтып кетейін, Әсел, саған алла шипа берсін. Мынау ізбасарға сұрақ қойып кетейін деймін, Диана ханым. Ізбасар, мысалы Әселдікі, иә, нақты сондай диагноз болып шығып жатса, иә, көтере алмайтын болып жатса, сенің жауабың қандай болады? Жоқ деп кетпекшісің ба сонда? Тастап кетпекшісің ба жарты жолда? Енді алла сақтасын, мен ондай бір тас жүрек адам емеспін. Мен оны тастап кетемін, қазір мен ойым, ойбай бұл бедеулік болып қапты, мен тастап кетемін болды, мен арам ойлап жатқан жоқпын. Мен қазір ойым бәр жан жақты болып кетті, аналар уже бұрынғы жаңағы болған сондай жағдайдан өткен адамдармен қазір сөйлессем ба деген ойда болып, сондай ой өтті менде қазір шыққан кезде ше, енді құдай қаласа. Жоқ, мне кажется, сен ондай адамдармен сөйлескен сайын сен ондай жаман аураны өзіне тартатын секілдісің да. Мүмкін ешкімнен ақыл сұрама, мүмкін өздерің бөлек бір жерге емделуге барасыңдар, басқа қаладан бір шипа іздейсіңдер. Просто мен сенің нақты жауабыңды естігім келіп тұр. Неге? Өйткені жаңа айтқан кезде өзің шамалы түрің де бұзылып кетті бір жағынан, екінші жағынан жаңа айтып жатсың ғой, ата анаммен ақылдасамын деп. Дұрыс, ақылдасқан жоқ демеймін, бірақ енді болашақта сенің ойың өзгеретін сияқты. Бізар, мен ойымды өйтіп өзгертпеймін. Барынша ем жолын іздеген дұрыс деп ойлаймын. Ал былай ешқандай арым ойым болып жатқан жоқ. Мен бар ойым әкешемен ақылдасып қалай болады екен, и одан кейін шыны керек барлық ойым жаңағындай, өзім бұрынғы емделген барып келген адамдар болмаса оларда қандай диагноз болды деген сияқты бәрін салыстырып көрейік деген сияқты ой болды шыны керек. Диана ханым, ал қазір бүйтіп жылап отқан қызға мен жоқ, мен ойланамын, мен сенімен үйленбеймін деп мен айтпаймын ғой ондай нәрсені ешқандай. Жүрегім бармайды. Айбатқа мысалы кейбір балдардарымыз қызық сұрақ қойып жатыр да, не істейтін ең үйтетін мейді. Жаңа Әселдің өзі де қызық сұрақ қойды, осындай болып жатса не істейтін ең, өзіңіздің жауабыңызды айтыңызшы деп.
мойнындырш любой ер азаматқа мына жерде тұрып сондай сұрақ қойып отқан кезде тілің байланып қалады не дерің білмеймін мен наоборот ізбасар риза болып отырмын шешімін іздеймін көрем ақылдасам үйтем деп әсел жоқ бұл нәрсені қоямыз тоқтатамыз деген әңгіме болып отқан жоқ сондықтан жаман нәрсе айта бермеңіздерші сіздерге қарап бізде түңіліп кетті кәдімгідей жаман ойлап бұл действительно самовнушениемен жаман болып кетеді сендер жақсы нәрсе ойлаңдар бұйыртса барлығы жақсы болады алла қаласа келесі жылдар может быть даже бес тойларда жолығамыз әсел негізінде айдана дұрыс айтты бірінші кезекте бұл сондай интимді мәселе ғой сіз ізбасардың өзіне ел алдында емес жеке айту керек едіңіз өзіңіздің болашақ жарыңыз ретінде менің өмірлік серігім ретінде деп ал ел алдында өзіңіздің жігітіңізге бізбен бірге айтқаныңыз ол дұрыс болмады деп ойлаймын ол енді менің пікірім бойынша және қазақта бір сөз бар ғой ешкімді баламен сынамасын деп ол өте дөп айтылған сөз расымен де құдай сақтасын сондықтан қазір сіздердің студияда отырғандарыңыз да дұрыс болмады өздеріңізді жіберсек ары қарай ақылдасып сөйлесіп ата-ана бар жақын туған туыстар бар дәрігерлер бар қандай да көмек керек болса бізден хабарласып көмек сұрасаңыздар болады тіпті қазірдің өзінде редакцияға көрермендер емші домшы дәрігер барлығының нөмірлерін жіберіп жатыр өйткені сіздермен бірге алаңдап жатыр біздің көрермендер де сіздерге үлкен рахмет иә сіздерді шығарып салайық